мен ұлттық экономика министрі руслан дәленовтың айтуынша инвестициялар экономикалық өсуді қолдаудың маңызды факторына айналады салалық бөліністе негізгі өсім шикізаттық емес секторға тиесілі болады бұл өңдеу өнеркәсібі қызмет көрсету саласы мен құрылыс аталған салалардың орташа өсімі төрт бүтін оннан процентке жетеді жалпы ішкі өнімнің өсуіндегі салым көлемі үш жарым проценттік тармақты құрамақ сыртқы параметрлердің өзгеруіне байланысты қазақстан экономикасы дамуының ықтималды үш сценарийі қаралды болжам мен бюджеттік параметрлерді қалыптастыру үшін базалық сценарий негізге алынды ол мұнай бағасын елу доллар көлемінде көздейді жалпы ішкі өнімнің нақты өсуі 2020 жылы төрт бүтін оннан бір процент деңгейінде болжанып отыр екі жылы ол төрт бүтін жеті процентке жетеді орташа жылдық өсу қарқыны бес жылда төрт бүтін оннан мұнай өндіру көлемі 2020 жылы 90 миллион тоннаға, 2024 жылы 100 миллион тоннаға дейін өсет. Өндірудің өсуі теңіз қарашығана қажаған кен орындарын кенейту, сонда яқы теңіздегі кен орындарын пайдалануға беру есебінен болады. Номиналды жалпы ішкі 2020 жылы 75 триллион теңгені, ал 2024 жылы 106 триллион теңгені құрайды. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі 2020 жылы 10500 долларды құраса, екі мың жылы ол он төрт мың үш жүз долларға дейін ұлғаяды ал арыс қаласында қалпына келтіріліп жатқан барлық үйлер жиырмасыншы қыркүйекте тапсырылады бұл туралы түркістан облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары ербол ахметов хабарлады оның айтуынша жаңадан құрылысы жүргізіліп жатқан жүз үйде тиісті жұмыстар жүргізілуде шығыс қазақстан облысына қарасты сегізінші секторда бес жүз отыз жеті үй бар жөндеуді қажет ететін алпыс бес үйдің сыртқы және ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілуде жаңадан құрылысы жүргізіліп жатқан бес үйдің барлығында тиісті жұмыстар атқарылуда сондай ақ жиында түркістан облысының мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы мұхит Тұрсбеков құрылыс жөнеу жұмыстарының талапқа сай жүріп жатқандығын жеткізді шымкент қаласына тиесілі оныншы секторда 636 үй бар болса бүгінгі күнге жөндеуді қажет ететін 8 жеке және көп қабатты қабатты үйдің сыртқы және ішкі жұмыстары қолға алынған ал батыс қазақстан облысына қарасты 11-ші секторда 627 үй бар бүгінгі күнге жөндеуді қажет ететін 107 жеке және 2 көп қабатты үйдің сыртқы және ішкі жұмыстары жүргізілуде ағымдағы жылдың жиырмасыншы қыркүйегінде барлық үйлер пайдалануға тапсырылады өзге де жаңалықтарға ойыссақ қазан айында ақыш қытай тауырларына салынатын баж салығы көлемін 30 процентке өсірет. осылайша кедендік шектеу жалпы құны 250 миллиард долларға тең тауыр түрін қамтиды бұл туралы вести финанс порталы хабарлады еске қазіргі баж салығының көлемі 25%. Сонда сондай ақ құрама штаттар президенті дональд трамп құны 300 миллиард доллар болатын өзге де қытайлық өнімдерге баж мөлшерін 10-15% процентке дейін өсіруді жоспарлап отыр кейбір тауарлар бойынша жаңа норма келер айдан бастап күшіне енеді өз көзегінде қытайдың да қарымта қадамы бар мемлекет америкалық тауарларға қатысты жаңа баж салығын екі кезең арқылы өсірмек өсім аралығы 5-25%. процент 5 он проценттік салық бес америкалық өнім түрін қамтыйды. бұл құны шамамен жылына 75 бес миллиард доллар көлемдегі импорт сондай ақ ақштан тасымалданатын көліктер бойынша баж мөлшері 25 процентке ал қосалқы бөлшектер бойынша 5 процентке дейін жоғарылайды осыған байланысты трамп қытай еліне балама болалатын басқа сауда әріптесін табу қажеттілігін айтты лондон мен нью йорктың шикізат биржаларындағы сауда қорытындысы бойынша мұнай бағасы түскен бренд маркалы мұнайдың қазан айына жоспарланған болжамды құны лондонның айс фьючерс биржасында 7 центке түсіп барреліне шамамен 59 долларды құрады нью йорк тауар биржасында NYMEX қазан айында жеткізілетін wti маркалы мұнай құны 56 центке арзандап 1 баррелі 54 долларға жуықтады енді қазақстандық қоры биржасындағы соңғы сауда сатық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 387 тенге елі жеті шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 388-390 тенгеге сегіз үш